Сен де бір кірпіш дүниеге тетігін тап та бар қалан. Ұлы Абайдың ұлағатты сөздері бүгінгі күнде өміршең. Елбасының жоғарғы оқу орындары оқытушылары мен студенттеріне арналған дәрісін жұртшылық мұқият тыңдады. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне жиналған шәкірттер мен ұстаздар президенттің әр сөзін қалт жібермеуге тырысты. Жыл санап елімізде білім беру жүйесі жаңғырып, қарыштап дамып келеді. Бұған халықаралық талаптарға сай келетін білім ошақтары мен білікті ұстаздар корпусы айқын дәлел. Қазіргі күні студенттердің басым бөлігі тәуелсіздіктің төл құрдастары, егемен елде өскен, еркінде көріп білуге құштар ұландар. Білім мен ғылымды ұштастырып, халқына қалтқысыз қызмет ететін де осы жастар болмақ. Президент жастар саясаты, білім, тұрғын үй жастар арасындағы соған ерекше көңіл бөлуде. Осы дәрістен кейін президентіміздің алға қойған міндеттерін жүзеге асыруға міндеттіміз, және оны орындамауға біздің жастардың хақысы жоқ деп айта аламын.